Ата анасын мәрәт етіп қаламыз, қалығына па жақылаймыз қазақ баяғамыз. Сен үлкейіп, әкен барар орталап, тойын беріп атыр міне торқалап, ұмытпа еш өсіргенін арқалап, әлпешілемес сені әкеңдей ешкім. Неке бүгін қазақ баяғамы? Не ең кенжетай қызыңыз, Феруза қызыңыз мен Камалға келді. Һәр бір ата-ананың арманы дүнияға келген соң өзіне сүйген ярына қосылу. Ал оннан соң болса перзенттер көру. Не бүгін сіз мен ата-аналық вазипасын орылап, ең кенжетай қызыңызды қолыңыздан қанат байлап ұшыру алдында тұрмыз. Осы қызымыз мен сұрақта шекем жаныңызда болды. Һәр уақыт әкем келді деп кеше ғана кішкене қызыңыз бүгін міне ер жетті. Һәр бір қыз баланың, һәр бір перзенттің ата-ана үшін жүрегінде өз алдына орны болады. Неге Қазақбай аға, Феруза қызымыздың да жүрегіңізде өз алдына орны бар шығар. Енді қызыңызға ұзатылар алдында өзіңіздің жүрегіңізден шыққан ақ патияңызды беріп, қызымызды шын үйіне ұзап саламыз. Жақылаймыз қыздар әпке. Құрметті қалайық, неге бүгін кішкентай қызымызды ұзатып неге? Үйде қызымыздың бақыты болсын. Неге бізді сыйлап келгендеріңіз жайымызға мың рахмет. Жайымызға неге ері жасып, құдайға шүкір, бақытты бола берсін. Рахмет, һәр бір шаңырақта қыз бала ұзатылғанда әке дұғасы қабыл болады дейді. Әләйім Феруза сіңілім әкеңіздің берген ақ бадиясы Алла дірғайында қабыл болсын. Енді осы жерде 9 ай 9 күн құрсағында көтеріп жарық әлемге әкелген қызымыздың анасы Қалықан апамызға сөз нәубеті беріледі. Толы мүлкің жартланып қалғандай, бір ағзаңды тәннен жылып алғандай, кеуіліңе кемлік келіп тұрғандай, қыз ұзату қиын екен анаға. Неге бүгін Қалықан апа, ең кенжетай қызыңыз Камалға келді? Осы уақытқа шейін жаныңызда сақладыңыз, білген тәрбиеларыңызды бердіңіз, не білгеніңізді үйреттіңіз. Міне бүгін өзге шаңыраққа Феруза қызымыз келіндік вазипасын атқаруға барады. Соның үшін қызыңызға бүгін міне жүрегіңізден шыққан патияңызды берсеңіз, һәм де өзіңіздің ақ тілегіңізді білдіріп, қызымызды күйеу баламызға өз қолдарыңызбенен аманат етіп тапсырамыз. Құдайым, қызым менен балам бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін. Түбі бір шақасы мұң болғай. Құдайым, жасылкөн апаларының, аталарының жолын берсін. Рахмет, анасының көзіне келіп атырған жаслар бұл, әлбетте қуаныш жаслары. Ешбір анаға да аңсат емес, өз перзентін өз қолыменен өзге шаңыраққа келінлік вазипасын атқару әр бір ата-анаға несіп етсін. Бұл әзелі қиятқан жол өмірден, перім пипатмадан хауа енеден, тұрмыс кемесінің тартыпсан бауын, өз ярыңды тауып, өзге жұртқан жөнеген. Ұзатқан жан қиналады қыз баласын, қалайша жүрегіміз сызламасын, оңай емес жатқа барып жарасу, құдалар қолымызға салып бердік, жүрегіміздің жылып алып бір парасын. Неге бүгін Феруза сіңілім балалық пенен туға шаңырақ пенен қошласып, бүгіннен басылап өз алдыңа шаңырақ құрасаң. Ал Феруза сіңілім барған жеріңде сол шаңырақтың босағасын оң аяғыменен атлағайсаң, сол шаңыраққа құт береке алып келетұғын келін болғайсаң. Әр бір шаңырақта қыз бала бұл өзге жұртлық болады. Міне бүгін ата-анаңыз сізді өз қолдары менен халқымыздың мүлгілігін жойтпайын деп хажарлар айттырып ұзатып атырыпты. Бұл ұзатылу әр бір шаңырақта қыз баланың арманы. Міне бүгін күйеу баламыз һәм де сіңілім сізге айтарым, ата-аналарыңыз бүгін сіздердің арманларыңызды орылап атыр. Ендігі жағында сіздер ата-аналарыңыздың арманларын орылау үшін екеуіңіз ауызбіршілікті болып өмірде сабырлы болғайсыз. Ал Феруза сіңілім барған шаңырағыңда ата-анаңды қандай көрген болсаң, барған жеріңде қайын ата қайын енеңді сондай көргейсең. Мен кезбеймен несібем кезеді дейді. Несібеңіз Шоманай елатына шашылған екен. Әләйім, Шоманай қаласында Шымбай қыздарының қандай болатынын көрсеткендей перзент болғайсаң. Ал күйеу баламыз сізге айтарымыз, бүгін неке
Қазақбай ағамыз, әнбек, қанлықан апамыз, ең кенжетай қызы Феруза қызымызды бүгіннен бастап сізге аманат етіп тапсырады. Әр бір шаңырақта перзент ата-анасына сүйенеді. Міне бүгін Феруза сіңліміз, Ісенген Асқар тауы, Қазақбай ағамыз бүгін міне өз қолдарыменен қызын сізге аманат етіп тапсыруда. Соның үшін енді барған жерінде осы қызымыздың сүйенер тауы, Ісенген Асқар тауы сіз боласыз. Соның үшін қызымызды әмеші қолап-қуатлап, қызымыздың жанында болып, ұсы қызымызға қолқанат боласыз. Әр бір шаңырақта қыз бала жат жұртлық. Міне сіңілім, сол шаңырақта тастай батып, судай сіңіп, үбірлі-шүбірлі болып, ата-ананың жүзін төмен қылмай, сол шаңырақта өніп өсу енді сіздің қолыңызда. Міне бүгін ата-анаңыз сізге арнап салғы саламларын беріп атыр. Сол салға саламларын күйе боламыз менен жақсы күллеріңізге пайдаланғайсыз. Халқымыздың ыбыратлы сөздері бар, қымызды шөлегенге бер, қызды сұрағанға бер дейді. Мен бүгін ұсы шаңыраққа күйе баламыздың көзі сізге түсіп, ұсы шаңырақтың қызын алу несеп еткен екен, әләйен барған жеріңде Шымбай қаласының және де ата-анаңның жүзін төмен қылмайтұғын перзент болғайсаң. Міне өзің өніп өскен үлкен шаңырақтардың, ел сыйлаған азаматтардың Жорабековтар шаңырағының перзентісің. Соның үшін барған шаңырағында осы ата-әжеңнің және де ата-анаңның еш уақытта жүзлерін төмен қылмау енді сіздің қолыңызда. Ата-анаңыз сізді оқулар оқытып атырыпты. Осы оқып атырған оқуыңыздың нанлары күйеу баламыз менен бірге несеп етсін. Енді осы жерде Жасылкен ағамыздың жылларын сізге берсін. Дәулетбай ағамыз ел таныған азаматтардың бірі. Осы атаңның жүзі жұқары болу үшін барған шаңырағында сол шаңырақтың оты менен кіріп, күлі менен шығу енді сіздің қолыңызда. Ал сіңілім, сол шаңыраққа барған соң еш уақытта сырттағы сөзге құлақ аспағайсаң, үйдегі сөзді сыртқа, сырттағы сөзді ішке әкелмегейсің. Ал баратырған шаңырағында қайненіңнен ілтимасымыз, Қалықан апамыз осы уақытқа шекен қызымызға не білгенін үйретті, тәрбиелер берді. Барған жерінде ендігі жағында екінші анаң қайненең болады. Соның үшін қайненеңді сыйлап білгесең, ал қайненеңнен ілтимасымыз осы қызымыздың жақсысын асырып, жаманын жасырып, осы екі перзентті қожалық қылып жіберу енді екі жақтың ата-анасының қолында. Соның үшін осы ата-аналарыңыздан ібрет алғандай перзентлер болғайсыз. Ендігі нәубет қызымызға арналған Хажар қосығына беріледі. Хажар қосығы уақытында Жасылкен ағаларымыз, Жасылкен аналарымыздың жолларын берсін деп қызымыздың маңайына сүйеміз. Соңынан туған туысқалар, қызымыздың достары келіп, қызымызбенен көрісіп, қызымызды шын үйіне ұзатып саламыз. Қайтсын енді анаңда, қимай тұр ғой ай қызым, қыз бала ол қонақ деп жылап тұр ғой ай қызым. Sırmaz kalan yaşam şirine, çiğdüm kızlar, uşanır. Sırmaz kalan
өз қолларымыз менен күйеу баламызға аманат етіп тапсырамыз. Ал күйеу баламыз бүгіннен бастап қызымыз сізге аманат. Осы қызымыздың көзіне жас арттырмай қамеші қолдап-қуатлап, осы шаңыраққа келсеңіз бірге келіп кеткейсіз. Өсіп үлкен шаңырақ болсын.